Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер және қонақтар, бүгінгі вебинарға қош келдіңіздер. Бүгінгі вебинарымыз біздің Алматы қаласындағы бастауыш сыныптар мұғалімдерінің авторлық бағдарламаларымен танысу мақсатында ұйымдастырылып отыр. Бұл бағдарламамен таныстыру мақсаты ұстаздар арасындағы тәжірибе алмасу және тың идеялармен бөлісу және шығармашылық еңбектерін насихаттау үшін өте керемет мүмкіндік. Сондықтан да бүгінгі вебинарымызға қатысқандарыңызға сіздерге көп рахмет. Енді ұстаздарымызға кезек берейік. Саламатсыздар ма әріптестер? Менің аты жөнім Жантайра Қанашбекқызы, нөмір 36 гимназияда бастауыш сынып мұғалімі боламын. Менің бүгінгі қорғайып жатқан жобам сөйлеуді дамыту бағдарламасы, яғни бірінші екінші сыныптар оқушыларына арналған элективті курсы бағдарламам. Олай болса, қазір осы неге тоқтала кетсеңіз. Сөйлеуді дамыту, яғни сөйлеу дегеніміз не? Сөйлеудің адам өміріндегі маңызы, сөйлеуді дамытудың мақсаттары, бағдарлама оқушылардың жас ерекшеліктерін ескере отырып, тілдік құзыреттілігі кезең-кезеңмен дамытып отырады. Және сонымен қарай тілді танытып әрекеттер құралды ойлаудың негізгі қарым-қатынасы басты құрал. Сондықтан да баланың ұлт тірегінің күретамыры, тіл кез келген адамның әрекетінің құралы, ойлау формасы және оны дамыту негіз болмақ. Яғни ауыз әдебиет үлгілері мен көркем әдебиет арқылы баланың бойына сіңіру. Сөйлеудің түрлері: монологтық сөйлеу, диалогтық сөйлеу, полилогтық сөйлеу, жазбаша сөйлеу. Яғни міндеттері: оқушылардың тілдік дағдыларын, айтылым, тыңдалым, оқуын, жазымдарын дамыту, ауызша және жазбаша сөйлеу нормалары мен тіл мәдениеті негіздерін меңгерту, тілдік қатынастың әртүрлі тәсілдерін қолдану, оқушылардың сөздік қорын толықтыра отырып, тілдерін дамыту. Сонымен қатар сөйлеуді дамыту жолдары, яғни сөздік қорын байыту, тілдік ойындар, көркем әдебиет оқыту, шығармашылық тапсырмалар беру және әртүрлі тілдік жаттығуларды жасату. Мектеп жасына дейінгі балаларды сөйлеуді дамыту, жас ерекшелігіне қарай тіл дамыту, артикуляциялық жаттығулар жасату, сурет бойынша әңгімелету, мультфильм мен ертегі арқылы сөйлету. Сонымен қатар балалардың мына жерде мен бірнеше қойып қойған дидактикалық ойын. Бұны мен қайдан көрдім? Бала өзінің осы жерде көрген затын мультфильмнен көргенін, жоқ әлде өмірде пайдаланғанын, жоқ әлде көшеде көргенін, немесе анасының қолынан көргенін, осындай қайдан көрдім деген сұраққа жауап бере отырып, өзінің тілдік қорын дамыту және есіне сақтау қабілетіне өте жоғары болады. Және тура осындай тығызбақ ойыны, яғни мына жердегі әртүрлі кейіпкерлерді өз үйлеріне тығылып тұрған жерінен тауып, соны мына үйшікке бәрін жиыстыру. Сабақта қолдануға болатын әртүрлі әдіс тәсілдер бар. Мысалы, суретпен әңгіме құрастыру, не өзгерді ойыны, цифрлық қапшық әдісі, диалог құру жаттығулары. Қорыта келгенде, сөйлеу баланың ойлау, таным қарым-қатынасының негізі, тәрбиеші мұғалім және ата-ананың бірлескен жұмысы маңызды. Жүйелі жұмыс нәтижелі сөйлеу дамуының кепілі деймін. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.